Ассаламу алейкум, Қарапасын Республикасы халқы. Біздерде Ташкент Моторс автосалон Нукус филиалында әзіргі уақытта тайын тұрған сатында тұрған машиналардың бірі Jack M3, M4 тағы да басқа да электромобиль машиналарымыз бар. Әзіргі уақытта M3-ті көбірек сұрап басылаған екен. Сол туралы кішігірім түсіндіріп өтетін болсам, бұл машинамыз моторы 1.8 Toyota мен Saab мінестірілген моторы есептеледі. Мотор цепле мотор болады. Қытайдың заводтың өзінен келіп тұрған моторлар. Сыртқы көрінісіне келетін болсақ, Hyundai Star X-ке ұқсаңқырап кетеді. Лично мен пікірім Hyundai Star X-ке ұқсап кетеді. Көріп тұрғаныңыздай, парларда сұлу, бұларда M3-лерде тұманкі болмайды өзінде. Тұманкі болмайды. Завод тұманкімен шығармайды. Тұманкі өздері кіне әдені қойып алады. Машин көріп тұрғандай, 9 сиденьелық ұзын, бұл микроавтобусға жатпайды, минивен болады. Документы. Минивен болады. Бастамен кете береді. Бұл мен айдей береді. Сының өзі де керек емес. Сының өзі де керек емес. Ішкенін көрсетіп өтсеңіз болады. Бұлар нешелік мотор? Бұларды? 1.8 авио. 1.8. 1.8 цеп болады. Механика, я? Механика. Монитор бар, я? Монитор бар. Кондиционер, печка, тағы да басқа да условиялары, әмі заты бар. Арт жағында пассажирский тарифінде де зарядка қойып отырады оның жері. Артқада кондиционер. M4 деп айтамыз, микроавтобус әзіргі уақытта линияға көп алып отырған машинаның бірі. M4-те бар, условияның барлығы M3-те бар. Кеңшілігі арқайын. Бұның қандай мәселелер бар және? Орындықлар ма? Бірдей бола ма? Бірдей болады. Капитанский сиденье, 9 сиденьелық, 9 пассажирді өз ішіне сиде алады. Бұлардың бір жақсы жері, бұлар заводский өзінің полигімен келеді. Кожа полиг болады, бұларға үстіне қайттан несетіп, нинолинсетіп, одан кейін полиг қойып жүремен шарт емес. А так, яқы полиг дейтін болса, полигім өздерімізде, магазинімізде бар. Біздерден сатып алса болады. Ал запчас тарифіне келетін болсақ, жақылардың запчасы қазіргі уақытта ұлма проблема емес. Өздерімізде бар тайын тұрды, оны да көрсетіп өтсеңіз болады. Накладка, боздық фильтр тағы да. Басқа да затлары. Хәмі заты, хәмі затлар өземіздің салоннан кеп, емәлі кеп асап болады. Мотор көп алмастырған емес затлар шерге қойыпсыз. Ауа, қалғанда бастар, главный офисімізді, Ташкентте, складымызды тайын тұрды. Бұл 1.8 моторымыз, атмосферный мотор, гринжет мотор деп айтамыз, атмосферный мотор, Toyota-мен сәйкестірілген метан пропан ойланбай түсе береді. Проблема болмайды, метан пропаннан проблема болмайды. Біздер машинға үш жеріне гарантия береміз, қай жерге моторға, коробкасына, задний мостқа. Если Ташкенттен өзі біздердің главный сервисіміз бар, главный офисіміздің соманнан газ қойдыратұғын болса, мотор гарантиядан шықпайды. Ал басқа жерден қойдыратұғын болса, мотор гарантиядан шығады. Мотор гарантиядан шығады. Өзі біздердің гарантиясы 3 сатта беріледі, мотор, задний мост, коробкаға. Гарантия қанша дейтін болса, 1 жыл 24 мың пробег. Барлық 24 мың пробег. Бұлар арқы тарифін көрсетіп өтетін болсақ, бірінші дискілерін көрсетіп өтейік. Дискілері сака дискі. Дискілері сака дискі, сұлу көрініске ие болған мекке баллон. Баллон 15-лік. Баллон 15-лік алмастырып жүрмейсіз. Бізде және де бонус есабында тонировка и басқа да компания тарифімізден басқа да подаркілер бар. Ол қандай подарка дейтін болса, машинды алып болғаннан кейін қолына берілетін подарка. Ол сырлы деп айтамыз. Клиентті қуанту үшін, қайтар қуанту үшін тағы да подарка. Артқы тарифіне өтетін болса, артқы тарифі задний камера. Задний камера бар. Задний камера. Парктроник, сенсор датчик деп айтамыз. Көпшілік біледі, артында зад, немесе здание болатын болса, шүйгілі водительге автоматикке сигнал береді. M3-тің бір қолайлық жері багажы кең. Багаж қаттыға кең. Қазіргі уақытта Россияға, ямаса Қазақстанға, сондай жақтарға границаға қатынап атқан ағаларымыз көбінесе зат басады, соның үшін M3-ті көп қолайлықтар ие болғаннан кейін багажын ойлап, әсіресе көбінесе жақтары көп алады. Машының қалай да қолайлықтарға ие, тағы да бір ескертіп өтеміз қаридарларға, олар үшін бір жақсы мағлұмат. Қазіргі бұл машинның сумасы 19500 доллар. 19500 доллар. 19500 доллар. Оның ішінде тағы бонусларды соның ішінде. Бұл 2023 жыл 31 декабрге шейін кірген машиналарымыз. Яғни не үшін 31 декабрге шейін деп айтып бар 2023 жылы. Соған шейін Люготамен кірді бұлар. Тек Эндеспенен кірді. Растаможкасыз яғни айтқанда. Бірақ
азыр расмошин тұрып тосылай алып кете береді. Ал кейінгі кіріп атырған партиямыз растамушкімен кіріп атыр, олар 6000 доллар қымбатына кіріп атыр. Бұл екінің бұлай құрубе айтқанда 2023 жыл баспаған машыларымыз дейді ол. Баспаған машыларымыз дейді. 19 бөз кейін кірген машыларымыз 6500 доллар қымбатына кіріп атыр. Сон үшін асып қасыда болады. Алып сататын ағаларымыздан бар, мысал үшін азыр, алып сатын алмарам, азыр нақы алып қаса, ұзағымен бір ай, бір ярмайдан кейін, кемінде 67 миллион плюс ойға сатады да, олай айтқанда. Өзіміздің тілмен сіндіргенде. Тағы да эмис туралы мағлұмат беріп өтетін болсақ, бұл машинамыз екіге бөлінеді. Екіге бөлінеді. Қазақстан збор, Қытайдың зауытының өзінен келген машина. Бұл біздерде Ташкент Моторс автосалонында ешқашан Қазақстаннан алып келмейді. Қазақстан збор емес, яғни айтқанда. Қытайдың өзінен келіп тұрған зауытынан, прямо сол жақтан заказ беріліп, зауыттан Зербетке жіберіліп алып тұрған машинамыз. Ал оны қалай Қазақстан збор мен Қытайдың өзінің несінің машинаның, завод машинаның разницасын қалай білеміз дейтін болса, бірінші нәубетте дискісіне қарасаңыз болады. Дискі оларда простой колпакпен келеді. Ол бір. Екінші парктроник. Артынан сенсор датчик дедік қой жаңағы. Сол заты болмайды. Сол заты болмайды. Одан кейін оларда задний камера и монитор қосып шығарылмайды. Біздер заводта монитор мен монитор и камерасы қосылып келінетін болса, дискі әмес қосып келеді. Ал Қазақстан зборларда өздері монитор менен задний камера өздері бонус ретінде қосып беріп жатыр. Бірақ дискісі простой колпакпен келеді и артында сенсор датчик болмайды. Яғни айтқанда ол машинада алса ұстаханада жүресең деген гәпті. Ой, ой жақтарын азыр түсіндіріп өтемін бірме-бір. Мысалы үшін түсіндіріп өтейін, бұл машина 19500 доллар болатын болса, басқа автосалонда Қазақстан збор болуы мүмкін. Мысалы үшін көреді қанша? Может быть, 19200 долларға беру мүмкін, или 19300 долларға беру мүмкін. Бірақ деген зат бар. Дискінің өзі, мысал үшін, завод дискі 1000 доллар тұрады. 1000 доллар тұрады, дискінің өзі. Енді өзің сөйлене берің, 12 миллион. 12 миллион деген 1000 доллар, значит, оны 18500 долларға берсе алуға болады, былай айтқанда. Бұл бірінші затымыз. Екінші затымыз, запчаст тарапынан разница болады. Оны полный атиду деп ішін көрген адам біледі, мысал үшін, ішін көрген адам біледі ол затты. Запчаст тарапынан проблема болады. Мысал үшін, Қазақстан зборды 19200 или 19000 долларға беру мүмкін. 500 долларына қиналып, да? Мысал үшін, наманнан кеп 19500 долларға алуға қиналып, басқа автосалонға барып алуға болады. Қазақстан зборды. Бірақ деген жері бар, 500 доллар экономайман деп қаған жағын ұстаханада өтуді қалемесеңіз. Сол айтып отқан жағын. Сияғын, шерім расшотын алу керек. Запчаст тарапынан проблемасы бар. Ресорт сынып кету или тағы да басқа зат. Енді ояқларын көпшілік біледі Қазақстан зборда ағаны бар. Қайырнен проблема шығып жатыр. Бірінші нәубетте тек бір қарасаңыз, келесі келген уақытта Қазақстан збор қандай болады? Дискісіне бір қарасаңыз, болды, шығады уже. Болды дейсіз уже. Қазақстан збор. Ертең кең жағы ремонтта өтеді күн демесеңіз, лучше Қытайдың зауытының өзінен келіп тұрған машина ағаң клиент үшін өзіне жақсы да. 500 долларға экономайман деп қаған жағында 2-3 мың доллар ремонтта өткеннен гөрі, лучше 500 долларға қиналмай, жақсысына ағаң жақсы. Тұр емес пе? Қандай клиент болды, жақсысына ағаң жақсы. Машиналар тайын тұрыпты. M3-тің қандай цвет бар? Қара, ақ, металлик цвет бар. Бималер келіп ақшасын біздерге өткерсе болды, сумадан ашып кете береді. Өтті, жарым сағатта да, бір сағатта да өзінің өткерген уақытына байланысты. Қазір өткерсе, қазір машина ашып кете береді. Ол жақта проблема болмайды бұл ма. Бималер келіп көре берсе болады. Және бөліп төлеу қандай болады? Бөліп төлеу кредит дейді. Бөліп төлеу болғанда біздерде нақ деп айтылады. Негізі нақта сатамыз тек. Бізге ақша түседі 100%. Ал қайтып түсіру ол қайдарын өзінің жұмысы. Банкке қарайса автокредит шығарса да бізге 100% түседі ақша. Қаған жан банкпен өзіне неге береді. Автокредитке шығады. Автокредит через банк арқылы болады. Неше процент? Первоначально 30%-пен шығады. 30% қанша болады? Первоначально 30% болады. Машинаның бүгінгі күндегі ұлыма сомасы 243 миллион. 243 миллион. 243 миллион, сонда 30% болатын болса 73 миллион болады. Сумға айтып тұрғанда сондай болып тұрды. Егер де ол долларда, негізі долларда айтылады. Негізі доллар айтылады. Бұның сен асы... Долларың курс түссе, машинаның курс түседі. Курс түсе, курс түседі. Қолыны түсіндіріп өтейін, мысал үшін машинаның общий сумасы, бүгінгі күндегі сумасы 243 миллион. Бастағыш төлемі 73 миллион болады. Әмі біледі, банкте кредит шығарғаннан кейін сұғырта деген зат болады. Сұғыртаға ГДТ 5 миллиондай шығады. 73 миллион, ана сұғыртаға 5 миллион, 78 миллион. Тех паспорт номеріңізге 1 миллиондай кетеді. ГДТ 1 миллиондай кетеді. 80 миллион менен газден басқасының хаммесімен машина алып шығасыз. Біздерде машина шығудың өзі 30% өткерсе болды.
шыға береді. Қаған жағы енді метан қойдыру, ямаса номер қойдыру, ол өзінің несі, просто мен заранее айтып кетіппін, вообще қанша шығады сума деген затқа. Бұл түсінікті. Машылар автокредитке алса болады, бірақ через банк. Через банк. Шартнама береміз. Шартнама береміз через банк. Машыны бемалек кеп көріп, сайлап алса да болады. Металлик цвет, ақ цвет, қара цветі біздері қазіргі тайын тұрыпты. Тайын тұр машыналар. Және де тайын тұрыпты. Басқада М4-ден бар. Тағы да М4 машыларымыз наличие тұрыпты. Бұның бағасы қанша? Қазіргі уақытта бағасы 23 000 доллар. 23 000 доллар. Асып қалуын сұрамыз, неге десеңіз, кейін кеткен партия 6500 доллар қымбат деп айтады. 6500 доллар. Ал бемалек келіп көріп алса да болады. Сырттан бір көрсетсеңіз ғой, тақлап қойыпсыз M4, M3, Фотон, Донфен. Көрінетін болса, хаммес тақлау отырды. Алдан адресін айтатын болсам бұл жерден. Бұл жақтан келесіз аэропорттан жолы. Шоша, баба өлесі бар. Бұл жақта еңші мечкол олимпийскіден келіп жүрсіздер. Тағы да бір түсіндіріп өтейін. M4-тің екі түрі болады. Қандай? 9 адамдық и 11 адамдық. 9 адамдық и 11 адамдық. Бұл арасында сол центр датчик партоны хаммесі болады, бірақ бұның Қазақстан Қытай сбор екенін айыра алмайсыз. Мысалы үшін M3-ке бір қарасаңыз, сразу білуге болады. Диске қарасаңыз, дискі просто қалпак болды ма, ол Қазақстан сбор болды. Ал M4-ке қарайтын болсаңыз, Қазақстан сборын айыра алмайсыз. Просто M3-ті көрген адам қай жерде көрсе болды, значит, соманың M4-тен Қазақстан сбор деген зат. Заранее мен өзім қайдар жақсы таған дұрыс, сол үшін мен заранее информация сабында айтып өтіппін. M4-тің екі түрі бар, 9 адамлық һәм 11 адамлық. Екеуінің арасында разница, есі сатында разница жоқ, сумасында разница жоқ, бір разница неде? Екі сиденьесінде болған. Проходтағы кірген ауызда жиналатын екі сиденье болады, ал 9 адамлықта сол проходтағы екі сиденье болмайды болған. Қаған жағы моторы, хаммесі бір зат. Мотор бұлар хамме біледі, екілік мотор, екілік атмосферный мотор болады. Бұлар зубчатерімен, минус тарифінен айтып өтіп кетейін, M4 зубчатерімен болады. Ал M3 болатын болса, цеп. Оны көпшілік біледі, зубчатерімен нагрузка болатын болса, ямаса брат болатын болса, үзіліп кетсе, клапынды кесетеді, клапын кесеткеннен кейін уже общий мотор ашу керек болады. Ал цеп деп болса, кішігірім болса, безопасный болады. Үзілу несі азлау. Проценті азлау. Тағы да M4-тің екі түрін айтып өтіп, 9 адамдық, 11 адамдық. Енді 9 адамдықтың екі түрін айтып кетейін. M4-тің 9 адамдығының механика коробкасы бар, и автомат коробкасы бар. Автомат коробкасы 9 адамдық мини-вен болып айтылады. Олар V категориясымен айдай береді. Бірақ автомат коробка олары екілік турбо мотор. Екілік турбо мотор болады. Бағасы қанша олардың? Олардың бағасы 29 000 доллар қазіргі күнде. Автомат коробкасынікі. Автомат коробка. Ал механикасынікі 23 000 доллар. 9 адамдықта, 11 адамдықта 23 000 доллар. Тек мотор өзінде бар, айырмашылығы. Тек сонда айырмашылығы бар. Қалған хамме заты бірдей. Бемалек келіп, көріп, сайлап ала берсе болады. Фотон машыларымызға мысалы үшін қазіргі уақытта микроавтобус бардың арасында қазір ең жақсы өтіп тұрғанына линияларға жақсы алып жатқан қосып жатқан машылардың бірі фотон машина 16 адамды өз ішіне сыйдырады. Екіде жетілік мотор цеп болады. Мына машин фотон. Нешелік мотор еді ол? Сол уақытта қойып өтсеңіз болады, ненің ішіне? Үйдің арасында екіде жетілік цеп моторы. Екіде жетілік мотор, күшті мотор 16 адамды ішіне сыйдырады. Бемалек келіп көрсетіп болады. Пульттерде көрсетсеңіз болады, пульттерде кобуттікіндей кнопкамен ашып шыға алады. Бемалек осыған келіп көре берсе болады. Келе берсіздер, адресі сол видеоларымызда бар, обзорлары әмесінің. Просто Джек М3-ті көп адам сұрап маған қоңырау етті. Сұрап осы видео сіздер үшін. Тағы да бір зат түсіндіріп өтейін. М3-ті әзіргі уақытта линияға қосып жатыр дейді маршрутқа. Әзіргі уақытта актуальный мәселелердің бірі сол әзір. Не үшін M3 қоспай жатыр тағы бір деген. Біздер де оза түсінбей жатырмыз, транспорт министрлігінен шығып жатырмыз. M3 пен M4-тің арасында разница жоқ, бірақ адам санында екен разница. Комфорт жағынан ешқандай разница жоқ. Бұларды район менен Нүкістің арасына, мысалы үшін Киелі Нүкіс, ямаса Хожелі Нүкіс, сондайларға ол проблемасыз қосып жатыр. Тек қаланың ішіне, Нүкіс қаласының ішіндегі маршрутқа M3-те қазіргі уақытта потопрос проблемалар болып жатыр. Қаған жағы кеп бемалек келіп көріп ала берсеңіз болады. Ал онда телефон нөмірлерін астына қалдырып кетемін. Телефон нөмірлерге толық мағлұматты өздері айтады. Сол машиналарды алып кетсеңдер болады. Бұл жерде тек минивен, микроавтобустар емес, электромобильдер, BYD-лерден тоқсаңдар болады. Қазіргі тренд машиналар. Ал онда сау болың. Сонда машина хаммеге алуын есеп етіп берсін.